Ассаламу алейкум. Құтылы диярымызда алтын көз маусымының және бір жаңа күні басылмақта. Бүгінгі күннің ажайып мәуретлері, өзгешелікке ие болған ғанимет демлері, әр бірімізге ырсқын зибе, бақытлы демлерді басылап келсін. Хәм көліңізге түйіп қойған бәрші жақсы ниетлеріңіз, арзу үмітлеріңіз әмелге аса берсін. Тыныш хам абат жұртымыздың гүлліп жасынауы, қала берді оның рауажлануы үшін қызмет етіп атырған барлық замалласыларымыздың жұмысларында тасқын табыслар тілей отырып, ассаламу алейкум Қарақалпақстан көрсетуінің нәубеттегі санын нәзіріңізге ұсынамыз. Бүгін октябрь айының 15-ші сәнесі, әптенің болса, пейшембі күні. Қадірлі достар, көрсетуіміз дауым етеді. Азанғы дене шынығуларын орынлау, организмде қан айлану системасын жақсылап, әр қилы кеселіклердің алдын алады. Сондай қанды қауметіміздің сұлу болуында да азанғы дене шынығулардың орны айрықша. Демек, нәубетті азанғы дене шынығуларына береміз. Көрсетуімізді бұл күн тарихта рубрикасы менен жалғастырамыз. Хош, бүгінгі сәнеде тарихта қандай ахметлі уақиялар жүз берген? Хәм қайсы белгілі инсанлар дүнияға келген? Сондай-ақ, қайсы кәсіп иелері өздерінің кәсіптік байрамларын белгілейді. Мархамат, бұл күн тарихта рубрикасын біргелікте тамашалаймыз. Тарихта болып өткен ахметлі уақиялар мен таныстырып баруды давам етеміз. 15 октябрь – халықаралық ақ таяқтылар күні. Ақ таяқтылар күнінің шөлкемдестіру идеясы 1960 жылдарда Америка Құрама Штатында пайда болған. Көзі әзілер Милли Федерациясы 1963 жылдың июль айында 50 штаттың губернаторына осы ұсыныс пен мұражат етеді. 1964 жылдың 6 октябрінде Америка Құрама Штаты Конгресі резолюция қабыл етті. Оған бола 15 октябрь рәсми түрде ақ таяқтылардың қауіпсіздік күні деп жарияланды. Дүния көлемінде бұл күн бірінші мәртебе 1970 жылы белгіленген. Дүния жүздік денсаулықты сақлау шөлкемінің мағлұматына қарағанда жер жүзінде жасаушы 36 миллионнан аслам адамның көзі көрмейді. 1,3 миллиард адам болса төмен көру қабілетіне ие. Бұл күнді белгілеудегі басты мақсат атрапымызда жасап атырған көру қабілетінен айырылған, яке көру қабілеті төмен инсалардың машқалаларына және бір мәртебе жәмәтшілік ітібарын қарату болып есапланылады. Он бесінші октябрь сәнесі дүния жүзі қол жуу күні. Бұл сәне Бірлескен Мүлеттер Шөлкемінің балалар фонды тарепінен жарияланған. Бұндағы басылы мақсет апуайғаны қол жуу арқалы қартүрлі кеселіклердің алдын алуды жәмәтшілікке кеңінен түсіндіру. 2008 жылы Бірлескен Мүлеттер Шөлкемінің бас ассамблеясының санитария жылы шеңбері көлемінде өткерілген акцияда 70-тен аслам мемлекеттің 120 миллионнан зият балалары қолларын сабын менен жууға қатынасқан. Бүгін халықаралық ауыл хайалылар күні. Мағлұматларға қарағанда ауыл хайалылары дүниядағы барлық халықтың 1/4 бөлігінен көбірегін құрайды екен. Хар жылы ұсы сәнеде белгіленетін ауыл хайалылары күні жәметтің ауыл хайалыларына қаншелі қарыздар екенін, әм олардың минеті қаншелі қадірлі екенін естетуге қаратылған. Дүния жүздік ауыл хайалылары күнін өткеру идеясы 1995 жылы Пекиндегі Бірлескен Мүлеттер Шөлкемінің 4-ші хайал қыздар конференциясында ұсыныс етілген. Қар жылы октябрь айының 3-ші пейшембісі халықаралық кредит бірлеспелері күні деп белгіленген. Белоруссия мемлекетінде бүгін фармацевтика һәм микробиологиялық санаат қызметкерлерінің кәсіптік байрамы. Шри-Ланка мемлекетінде болса терек егу күні. 1932 жылы 15 октябрь сәнесінде Хиндістанның мүлі авиакомпаниясы Air India-ға тикар салынған. 1814 жылы белгілі ұрыс шайыры һәм жазушы Михаил Юрьевич Лермонтов дүнияға келген. 1967 жылы Волгоград қаласында орнатылған Ана Ватан шақырады атамасындағы монумент құрып біткерілген.
Бұл монумент Сталинград жауынгерлерінің қаһармандықтарына бағышланған. Оның валенттілігі 85 метр, ал ауырлығы 8000 тонна. Қолына ұстап тұрған қылышының салмағы 14 тоннаны құрайды. Бүгінгі сәне Бразилия мемлекетінде оқытушылар күні деп белгіленген. 1992 жылы Ташкентте Қытай Халық Республикасының елшіханасы өз жұмысын бастаған. 2003 жылдың 15 октябрь сәнесінде қытайлы тариканаут Ян Лвей космосқа ұшқан. Ол космоса 21 сааттан көп уақыт болып, жер атырапын 14 мәрте айланып шығады. Тайканаут сөзі қытай тілінде тайку космос деген мәністі аңлатады. Көрсетуімізден орын алған бұл күн тарихта рубрикасында біргелікте тамашалап алдық. Рубрикамыз арқалы айтып өткеніміздей, бүгін халық аралық ауыл хаяллары күні. Ана, хаял, бұл сөздерді естіген уақытымызда әлбетте біздің көз алдымызға нәзік қалп иелері келеді. Олардың бізге берген шексіз мехрі, бейміннет қызметлерін әлбетте әр дайым біз қадірлейміз, қадірленіп келеді. Әсіресе ауыл хаялларының минетлері, халқымыз паруалық жолында ісіліп отырған жұмысларын қанша айтсақ та арзиды. Көрсетуімізді осы бағдарда таярланған ауыл хаяллары хақында таярланған сюжетімізбенен дауым еттіреміз. Хаял – табиаты назик, пак қалп иесі. Олардың тенсіз мехрі, өмірге ұмтылушылығы, әр бір іске жуапкершілік пенен қарауы, әр қашан ұлы бақаланып келген. Елімізде болса хаял қызлардың қадыр қымбаты. Олардың өмірге деген талпынысларын және де күшейту мақсетінде алып барлып атырған іс-ілажылар менен қанша мақтаныш етсек арзиды. Әсіресе қала аймағынан бір қанша ұзақлықта жайласқан ауыл хаялларының минетін жеңілдету мақсетінде кең көлемлі істер әмелге асырылмақта. Міне бұның өзі де еліміздегі ауыл хаяллар қала берді өз күшіне сенген, өмірге деген талпынысы жоғары болған барлық хаял қызларымыздың қызығушылықларын және де күшейтіп, өмірге талпынысын асыру бағдарында алып барлып отырған іс-ілажылар екенлігінен дерек береді. Республикамыз районлары һәм ауыл аймақларында қаншадан қанша хаялларымыз бар. Олардың күнделікті тұрмысы, ауыр минеті, дала жұмыслары нелерден ібарат екенлігі бізге дерлік белгілі. Қала аймағынан жырақ болған қыз-келіншектеріміздің тұрмыс дәрежесі, жасау шараяты еліміз һәм хаял қызлар комитетлері ітібарынан шетте қалмаған. Сөзімізді Қоңырат районындағы хаял қызлар мысалында алып қарайтын болсақ, районда 63 мыңнан астам хаял қызлар бар. Оларды жұмыспенен тәмелеу, бос уақытларын бекар өткермеу үшін хакмият тарапынан бір қанша іс-ілажылар алып барылмақта. Бала тәрбиесінде теңсіз үлесі болған мектеп мұғалімлері де бүгін үлкен хүрмет ізетте. Райондағы мектеп мұғалімлері ешбір жерден кем болмаған шараятта оқушыларға білім берудегі мүмкіндіктердің бар екенлігін әр біріміз көріп куәсі болмақтамыз. Мемлекетімізде хаял қызларымызға жаратылып отырған мүмкіндіктер жүдә көп. Әсіресе президентіміздің басшылығында бір қанша хаял қызлар үшін мүмкіндіктер жаратылды. Бұның айқын мысалы ретінде Қоңырат районымыздың районлық халық депутатларының құрамында да хаял қызлардың көбеюін мысалы ретінде айтсақ болады. Бір қанша хаялларымыз мекемелерде басшылық етіп кетіпті. Ауылымыз мысалында айтатұғын болсақ, бос отырған хаял қызларға өзінің өзі тәмелеу мақсетінде кішкене кредитлер ажыратылып отырыпты. Тігушілік цехларын, нан пісіретін цехларды ашу мүмкіндіктерін беріп отыр. Міне біздің ауылымызда да өткен жылы Абат ауыл бағдарламасында бір қанша жақсы жұмыслар әмелге асырылды. Халықтың тұрмысын жақсылау мақсетінде сауда орайлары ашылды, халыққа қызмет көрсету орайлары ашылды, тігу цехлары ашылды және соңымен біргелікте ауылымызда Розапа деген апайымыз нан пісіру цехін ашып алды. Міне бұл да біздің ауылымыздың хаял қызларына деген, әсіресе жұмыс істейтін жұмысшы хаял қызларға деген ітібардың бір бөлігі деп есептеймін. Себебі біздің мектебімізде мінекей 55 педагог
іслейтіғым болса, соның 45-сі хаял қыз. Осы хаял қызлар өзінің үйінің күлік тәшвішінен ажыралып, неке, мектепке келіп, оқушыларға білімін беріп, және қайтарсын үйге барып нан жауы, сүйір сауы деген сияқлы жұмыслар менен машғол. Міне осы жұмысларын жеңілестіру мақсетінде ауылымызда нан пісіретін оң сияқларын пайда болуы да біздердің хаял қызларын жұмысларын аз ғана болса да жеңілдетті деп ойлаймын. Абат ауыл бағдарламасы тикарында балалар бақшамыз тазадан құрып берілді. Бұрын аз санлы бала қабылдайтын болса, қазіргі уақытта көбірек бала қабылдайтын мүмкіндікке ие болды. Және ауылымызда жеке меншік балалар бақшасы ашылып, біздің жұмысшы хаял қызлардың, жас аналардың балаларын бағуға, олардың заман нәпесімен біргелікте тәрбие алуына үлкен мүмкіндіктер жаратылды. 15 октябрь ауыл хаял қызлары байрамы мүнәсібетіменен барлық ауыл хаялларына, қызларына, шаңырақларына тынышлық, бақыт, әумет тәркетпеуін тілеп қаламын. Инсаният тарихы һәм рәвәжләнуында ауыл хужалык өнімләре менен тәэминленуінде ауыл хаялларының орны теңсіз. Олар өзлерінің минет дәрежесіне қарамастан дастурханлардың молшылығы, халықтың парауанлығында тынбай минет етіп келмекте. Президентіміз һәм үкіметіміз тарапынан қабыл етіліп отырған бір қатар пәрман һәм қарарларда еліміз хаял қызларының хуқларын қорғау, оларды һәр тарапылымен қолдап-қуатлау, іспілерменлік үшін қолай шарайат жарату, қосымша мүмкіншілік һәм имканиятлар берілуі бойынша анық уазипалар белгіленген. Президентіміз Шавкат Мираманович Мирзиёев тарапынан осы күнге шейін ауылда хаял қызларға бірқанша іс-шаралар істеліп шығылмақта. Бұлар хаял қызларды қолдап-қуаттау, хаял қызлардың жәметтегі орнын асыру, соң бірімен біргелікте жәметтегі орнын асырумен біргелікте хаял қызлардың тикарғы орны екенін белгілеу болып есептеледі. Хаял қызлар жәметтіміздің тірегі болып есептеледі. Соның біргелікте шаңырақтың ұйытқысы болып есептеледі. Қазір Алтын көз мапасы болып отырғандығы себепті Алтын көзде хаял қызларымыз, ауыл хаял қызларымыз әсіресе атызларды жаулан ұрып минет сілемекте. Бұлар пақта зүрятындегі өзінің минетлерін көрсетудің тикарғы себебі бұлар жатып қалмай тек өзіне дәрамат шаңырағы да дәрамат келтіріп атықта. Мен өзім минет абат ауыл бұқаралар жиында жасайтын болса, минет абат ауыл бұқаралар жиыны абат ауыл дәстүріне кіргізілген болса, енді ауылымдағы қазір көріп атырсыз, сонша өзгерістердің бәрін көріп таң қаласыз. Бұдан 3 жыл алдыңғы, 4 жыл алдыңғы барып салыстырған ауылға, қазіргі ауылды салыстыра алмайсыз. Себебі, мына мектебіміз құрылып отырған, зәулім мектебіміздің қайталдан оңлаудан шыққаны, асфальтлардың құрылғаны, ондан қалса кішкене балалар жүретін жол пиядалардың құрылғаны, һәм де ауылымызда шырақлардың ісленгені, бұл шырақлардың ісленгені ауылымызда кеште жүрген уақытта оқушы жастарымыздың қайтуына да, һәм де балаларымыздың емін еркін жүруге де шарайат жаратып берді. Сонымен біргелікте ауылда тағы бір жетіскеншілікті айтып өтетін болсам, ауыз суының ішудім, қазіргі дәуірде глобал машқалардың бірі болып тұрған, дүниежүзілік машқалардың бірі болып тұрған су мәселесі болып тұр. Су мәселесі де бұның тартылып берілуі бұл үлкен жетіскеншілік деп ойлаймын. Абат ауыл дәстүрінде бұл дәстүрлердің бәрі толығымен орындалуы бұл хаял қызларға деген жеңілдік деп есептеймін. Себебі хаял қызлар арқайын үйге келген уақытында өзінің шай ауқатларын даярлаған уақытында балаларының қуынап ойнап отырған уақытында бұдан басқа ұйытқы жоқ деп ойлаймын. Хаял қызлардың жәметтегі орнын асыру бойынша тағы бір айтып өтетін нәрсе. Хаял қызлардың қандай да бір бөлегін демократиялық партияларының рөлін атқару бойынша хаял қызлардың әсіресе оқытушы қыздардан қойылуы бұл бекардан бекарға емес. Осы ауыл бұқаралар жиыны болып тұрып менің атым қойылғаны халық демократиялық партиясы атынан хаял қызларды қолдап қуаттау деп ойлаймын. Өзім оқытушы болсам соны қолдап қуаттағаны хаял қызлардың жәмиетте тірегі бар екен дегенім боламын. Бұның нәтижесінде біздің жәмиеттің мектеп жәмиятының үлкен орны бар деп есептеймін. Себебі мектеп жәмиятының 50%-тен көбісі хаял қыздар болып есептеледі. Ол хаял қыздарды басқаруға не оны алып баруға аңсат емес. Себебі басшылардың таярланып қоюы мектеп жәмиятына хаял қыздардан. Олар тикарғы рөл ойнайды. Мен мақтаныш етіп айта аламын. Бір мектебіміздегі мұғалімдердің, хаял қызы мұғалімдердің коллективіміз ауыз біршілігі деп ойлаймын жәмиятымыздың. Хаял бір қолыменен бесік тербетсе, бір қолыменен дүнияны тербетеді дейді дана халқымыз. Мейлі
ол қалада, мейлі ол алыс ауылларда жасасын, перзентлерінің келешегі, шаңарағының тынышлығы, елінің абаданшылығы жолында бар күш жігерін аямайтұғын қалбі пәк инсанлар. Инсанның қызығушылығының шегі жоқ. Яғни біз өзіміз хақында көбірек білуді жақсы көреміз. Әсіресе психологиямыз хақында көбірек білгіміз келеді. Мәселен, мінез құлқымыздағы айрым жағымсыз ілетлерімізден қалай құтылуымыз мүмкін. Яғни болмаса өзімізді өзіміз басқару ұсыларын білуді қалаймыз. Әлбетте бұндай жағдайларда бізге психолог қанегелеріміздің мәслихатлары жақында жәрдем береді. Міне бүгінде психолог қанегелерімізден өзіміздің мінез құлқымыз, қала берді психологиямыздағы өзгерістер хақында көбірек мағлұматларды біліп аламыз. Ұлыма алып айтатын болсақ, инсанның психологиялық жағдайы саламат болуына ол инсанның өзі жүді оның өзінің қай тәрізде оны басқаруы, оның өзі-өзін қай тәрізде түсіне алуы жүді байланысты болып есепланады. Әр бір нәрсенің қағидасы жолы болғанындай, инсан психикасын саламат тұтудың да бір қанша қағидалары бар. Яғни бұл қағидалардың біріншісі социал қарым-қатынас болып есепланады. Әр бір инсан өзінің сол қарым-қатынас мүнәсебетлерін тура алып барса, өзінің тәрбиеланғалық дәрежесінен келіп шыққан халда, яғни тура һәм жақсы алып барса, бұл инсанда өз-өзіне болған кеулі толу, Әр бір нәрсені туыры ісілеп шығу сезімлері раушыланады. Яғни инсан психикасының саламат болуына екінші себеп бұл яғни физикалық саламатлық һәм спорт болып есепланады. Инсан әләжі барынша сол спортпен шұғылланып өзінің денесін саламат тұтса, ол инсанның психикасы да бір қанша саламат болатынын айтып өтпекшімен. Кейінгі басқышы бұл яғни стресслерді басқару. Көп қана инсанлар стрессті ұнамсыз жағдай сипатында қабыл етеді. Бұл нәрсе енді туры нәрсе емес, себебі стресс бұл негізі инсан психикасында болуы керек болған, нормал жағдайда болуы керек болған психикалық жағдай, яғни шкала болып есепланады. Біз өзімізді өзіміздің кейпиатымыз түскенін, яғни өзіміздің ашуланғанымызды, агрессив жағдайымызды сезсек, яғни біз білуіміз керек, бұл стресстің дистресс жағдайын басымыздан кешіріп отырмыз. Яғни дистресс жағдайда өз нәубетінде дистресс жағдайы стресстің жоғарылап кетуі, һәм стресстің түсіп кетуі болып екіге бөлінеді. Біз өзіміз агрессив халда ашулансақ, атрапымыздағы инсанлардың гәпін көтермей, қандайдыр өзімізді қоярға жай таба алмасақ, біз сол дистресстің жоғары шкала тұрған боламыз. Ал керісінше, біз өзіміздің кеулімізді ешкім түсінбей тұғындай, өзіміз жалғыз қалғымыз келіп, кепиатымыз болмай, қандайдыр инерт болып қалсақ, біз дистресстің төмендеген жағдайын басымыздан кешіріп отырған боламыз. Инсан, һәр бір инсан өзінде сол жағдайларды сезсе, сол жағдайларды, яғни стресстің ортадағы, яғни нормал жағдайдағы шкаласына алып келуге әрекет ету керек. Психологиялық саламатлыққа ерісудің төртінші қағидасы бұл туры ауқатлану болып есепланады. Біз күн дауамында туры ауқатлануға, яғни ауқатлану рационына жақсы әмел ете аламыз деп айта алмаймыз. Базы уақытларда, себебі сол жұмыс бабында өзіміздің уақытымыздың жоқлығы нәтижесінде базы бір уақытларда тік тұрған халатта да ауқат жеу кетуіміз мүмкін, яки әртүрлі сулар, яғни һәр түрлі ішімдіктерді, газлы ішімдіктерді ішуіміз мүмкін. Ярым ауқатларды, ярым таяр ауқатларды жеуіміз мүмкін. Ал бұл болса, инсан миында биохимиялық зарарлы нәрселердің, яғни өнімлердің жиналуына алып келеді екен. Ал бұл нәрселер жиналып, кейіншелік болса, инсан психикасына кері тәсір етуі мүмкін екен. Солықтан да һәр бір инсан ауқат рационына туры әмел етуі зарур болып есепланады. Апуай етіп түсіндіреді болсам, инсан организмі бұл бір механизм болып есепланады. Ал сол механизмнің жақсы істеуі үшін болса, біз керекті уақытта керекті өнімдерді беріп тұруымыз керек. Солықтан да біз инсанлар өзімізді сол ауқатлану рационымызға жақсы әмел еткен халда, сол пайдалы өнімдерді қабыл еткен халда миымызды керекті кислородлармен тойындыруымыз керек екен.
Бұл да психиканың саламат болуына өз тәсірін көрсетеді екен. Психиканың саламат болуының кейінгі басқышы бұл, яны бесінші басқышы уақытында ұйқылау. Ал сол психиканың саламат болуының ақырғы басқышы бұл, айтып өтуіміз керек, инсанның ең тикарғы басқышы деп те айтсақ болады, инсан өмірі дауамында сол өмірге келуінен мақсетін, сол өмірдегі мазмұнын таба алу керек екен. Сол жоғарыда айтып өтілген бір қанша басқышыларды өзіміз саналы түрде түсініп, әр бір басқышты өзімізді түсінген халда әмелге асырсақ, мен ойлаймын, ешқандай да бір саламатлығымызда яки өзіміздің физиологиямызда жаман нәрселерді сезінбейміз. Керісінше, өзіміздің кеуліміз тоқ, һәм бақытлы түрде жасауымыз мүмкінлігін айтып өтпекшімен. Жасылар біздің келешегіміз. Біз бүгін алып барып отырған сілердің дауамшылары. Олардың қаншелі дәрежеде озық ойлы, білімді, зерек болулары еліміздің еледе гүлдеп раважлану үшін өзінің ұнамлы тәсірін тигізуі анық. Міне ұсындай үмітіміз болған жасылардың еледе баркамал болып жетілсуі үшін елімізде барлық ымканиятлар, шариятлар жаратылған. Нәубетің күтіп тұрған сюжетіміз міне ұсы бағдарда. Физикалық жақтан саламат, еркін пікірлейтұғын, терең білім һәм заманауи дүния қарасқа ие. Ватанымыздың тағдыры һәм келешегі үшін жауапкершілікті өз мойнына алуға таяр болған баркамал жас әулетті тәрбиялау һәм олардың қамалға келуі үшін елімізде кең көлемді жұмыстар алып барылмақта. Мектепке шекемгі білімлендіру орыларынан басылап мектеплерде һәм басқа да осы сияқты өнер үйретуші орайлар білімге құштар балалар һәм жастар үшін жаратылған. Соның менен бір қатарда жасылардың тәлім-тәрбиесі үшін қосымша шарайтылар жаратуға қаратылған бес басламаның жолға қойылуы. Өзінде ынтасы бар. Білімге құштар, өнерге қызығушы, спортта шыныққан жігіт қызларымыздың белсенділігін көрсетуде ымканият есіктерін ашып берді. Халық білімлендіру тарауындағы мектептен тысқары білімнің өнімділігін асыру, оқушы жасыларда рухи дүния қарасыларды рауажландыру, олардың уақытларын мазмұнлы өткеру, кәсіп өнерге бағдарлау бойынша республикамыздың барлық орынларында баркамал әулет орайлары бар. Бүгінгі күнге келіп болса, бұл орынлар баркамал әулет балалар мектебі атамасыменен оқушыларды өз ішіне қамтымақта. Баркамал әулет балалар орайы президентіміздің пәрманына бола Баркамал әулет балалар мектебі болып шіркеуместірді. Баркамал әулет балалар орайы 2011 жылы ашылып, алты төгірікпен жұмыс алып барылған болса, 2017-2018 жылы аралығында біздерді дөгіріклер саны 10 дөгірікке жетті. Һәм бүгінгі күнде 2019-2020 жылы аралығындағы дөгіріклер саны 13 дөгірікті құрайды. Міне біздер бұл жерде Баркамал әулет балалар мектебінде 440 оқушыға міне ата-аналарының ұсынысларынан келіп шыққан алда агитация жұмыстары алып барылды. Һәмде жаз айында осы 3 айға мөлшерленген айда бізде онлайн режимде 78 сағатқа мөлшерленгенде жұмыс істелді. Бұнда да біздер дөгірек басшыларымыз тарапынан бір қанша жетіскенліктері болды. Балаларымыз да міне тек қана бір білімнің сипатына қарап қалмастан, біздердің негізгі мақсатымыз өнер болып қалынбақты. Осы міне онлайн режимнен міне президентіміздің пәрманына бола бізде міне ананаби ұсылда бүгінгі күнде міне жұмыс алып барылмақта. Һәр бір дөгірегімізде 10 оқушыға, бір дөгіректе 10 оқушы болып, міне бүгінгі міне ауыр шарайт, міне пандемия деп атырмыз, оқушыларға түсінік жұмыстары, міне ата-аналардың ұсыныстары, агитация жұмыстарының барысында барлығын бірқатар түсіндіріліп, міне дөгіректерге қамтылып алындық. Ұсынменен бір қатарда мен осы ата-аналарға да ұсыныс етіп, һәм де мектеп басшыларға да осы дөгіреклерде балаларда ешқандай бір бостықты келтіріп шығармау үшін біздер осы президентіміздің бес бастамасына муапық жұмыс алып баруды міне алға мақсат етіп қоймақтамыз. Бүгінгі күнде Баркамал әулет балалар мектебінде үш бағдар бойынша жұмыс алып барамыз. Бұлар бірінші өлкетану һәм экология, бұнда екі дөгірек экодизайн һәм жас табиатшы. Бұндағы негізгі мақсат балаларды табиатқа болған құрметін асырып бару.
Ал екінші бағдарымыз бұл техник дөретушілік бағдар болып, міне компьютер сабақлары, бүгін күннің ең үлкен бағдарланған мәселе бұл интернет тармақларын үйретіп бару, міне класстарға интернетлер тармақлары ұланған, әмде автомодель, балаларға міне макет жасау, әм ұнан қала берсе робототехник деп атырмыз, міне роботларды істеп шығу, балаларды техникаға болған дөретушілік қабілетін күшейту, оннан кейін техник моделлестіру, яғни әр бір макетті, яғни макетті жасап бару. Оннан кейінгісі болса, көркем дөретпелер, не бүгінгі не қызларымызды не өнермен қылып, үйретіп бару, яғни бұнда тігіншілік, тоқмашылық, әм жас суретші, не балалардың қабілетіне қарап, әм оларға туыры түсініклер беріліп, мне ата-аналар менен де агитация жұмысы алып барғанымса, мне қызларымыздың бәршесі мне тігіншілікке болған өздерінің қызығушылығын айтып, мне бүгінгі күнде 3 тігінші дөңгерегін қалыптастырдық. Осының мен осы өнерді үйретуде бүгінгі күнде 20 педагогика кадрларымыз өздерінің қызметтерін сіңдіріп бармақта. Не биыл мында осы саяхлық базаны шүркеместіру деп атырды, біз өзімізде осы балаларды табиетқа болған мехрін көтеру мақсетінде осы биыл алға қойған вазипаларымыздан бірі, міне саяхлық базасын бізе осы балықшылық дөгерегі, әмде жас табиатшыда бір экскурсия қылып шүркеместіруді, мектеп балаларды бір келіп, саяхатлық бір маусымге маз, әр бір декоративный жұмыслармен таныстырып баруды бүгін күнде алдымызға қойған үлкен мақсет етіп қоймақтамыз. Әлбетте, ісленіп отырған бұл үлажылар қызығушылығы бар оқушылардың қабілетлерін жүзеге шығаруда жаратылған ымканиятлардың бір көрінісі десек болады. Осы дөңгерегімде мен 40 оқушыға сабақ өнер сырларын үйретіп отырмын. Жаз айында мына елімізде болып отырған пандемияға байланысты 78 сағат сабағымызды онлайн өттік. Оқушылар жақсы қатынасты, өнер сырларын, видеороликлер һәм жазба түрде үйретіп отырдық. Осы шәкіртлеріміз жақсы нәтижелер көрсетіп, қызларымыз әр қилы жарыс таңдауларда номинациялар, көрік таңдауларға ие болып отырды. Бұл ненің нәтижесі деп ойлаймын, ұстаздың қай уақытта да жүзі жарқын болады, шәкіртлері жақсы нәтиже көрсетіп, өзлерінің қолынан келген әр қилы өнерлерді көрсетіп, олардың нәтижесі міне біздердің минеттеріміз деп есептеймін. Және оқушыларымыздың осындай бос уақытларын мазмұнлы өткеріп, басқа да нелерге кіріп кетпестен жақсылық қызларымыз өнер үйренген өзлеріне пайда, мына бұл керекті өнер. Біріншіден қызларымызды сабырлылыққа шақырады. Олар еш уақытта мына ашуланбастан шыдамлы болады. Бұл өнер астақырын майда шүйделікпен үйренетін өнер. Сол үшін қызларымызды сабырлылыққа шақырады және олардың гүзалдыққа болған мына бір затты жақсы нәтиже шығаруға алдына уазипа қоюға деген ықыласты оятады. Біздердің Баркамалат балалар мектебімізде техник дөретушілік бағдары бойынша компьютер сабақлары, автомодель, басланғыш техник моделлестіру, жас дәстүрші, робототехника дөңгеректері бүгінгі күнде жұмыс алып барылып атырды. Бұл техник дөңгеректілік бағдарына оқушылардың қызығушылығына байланысты бірқанша дөңгеректілерді еледе ашуды көзде тұтып отырмыз. Техник дөңгеректілік бағдары бойынша бірқанша 2019 жылы жетіскерліктерге ерістік. 2019 жылы июль айында июль айында радиотехника һәм байланыс жөнелісі бойынша республика көлемінде бірінші орынды алған Базарбаев Данияр сыйлықлы бірінші орынды алып, Өзбекстан көлемінде қатынасып, екінші орынды алуға мәйәссәр болды. Және де 2019 жылы декабр айында жас дәстүрші көрік таңдауында Исмайлов Әділбек республика көлемінде бірінші орынды алып, Өзбекстан көлеміне белсене қатынасып қайтты. Бала гірбіңсіз ақ қағаз мысал. Ол пәкіліктің, сұлулықтың, садалықтың тымсалы. Әр кімде бұл мәуірділер әр қилы тәрізде өтеді. Біз өз балалығымызды еслей отырып, бүгінгі оқушы жасларға тек ғана хауес бенен қараймыз десек болады. Өйткені оқушы жаслар спортқа қызықса спорт мектептері, музыка көркем өнер мектептері, һәм Баркамал аулад балалар мектептері оларға білім беруге һәмеше таяр.
Тек ана бұл мүмкіншіліклерден орынлы пайдалана білу. Ата-аналар болса, перзентлерінің қызығушылықларын аңылап, дұрыс бағдарлай білуі керек болады. Әмі уақытта көтеріңкі кейпият күлі шырай менен жүру, бұл инсанның денсаулығы үшін пайдалы болу менен біргелікте, басылған істерінің нәтижелі жұмақлануында да өзінің ұнамлы тәсірін тегізеді. Ұмытпаң, сіздің қандай кейпиятта болуыңыз атыраптағыларға да өзінің ұнамлы тәсірін тегізеді. Солай екен, сізге көңілді кейпият тілей отырып, біз көрсетуімізді дауам еттіреміз. Иш сезудің жоғалуы, иш сезудің төмендеуі хақында көпшілік науқастар бізге лор бөліміне келіп мұражат етпекте. Иш сезу орайы бұл адам организмінде мұрын бослығының жоғарғы жолында жайласқан болып, ол жерде иш сезу рецепторларына хауа арқалы келген иістер рецепторларға тәсір етіп, ол жерде химиялық реакция жүз беріп, сол арқалы иш сезу анализаторлар арқалы бас мидың иш сезу орайына барып жетеді. Хам сол жерде иіс ақында информация пайда болады. Иіс сезу анализаторлар бұл бірнеше вазифаны атқарады. Бірінші бұл қорғану. Қорғану болғанда бұл мұрын арқалы әрқайлы иістер біздерге келеді. Мысалы, үйде отырған кездерімізде, қоңызы комнатыда я басқа жерде түтіннің иісі келуі мүмкін. Сол арқалы түтіннің иісі келсе, ол бас мұрындағы рецепторларға тәсір етеді, һәм сол арқалы миға хабар береді. Бір жерде жаңын болып атқанын ақында, сол арқалы қорғану. Я мысалы, ауқат жеп атқанымызда, әрқайлы ауқатларды жегенімізде ол ашыған, ашымаған, аузымызға жақындатқан кезде иіс береді. Сол иіс арқалы бас миға хабар беріп, оны жеу тоқтату я дауам ету хақында информация пайда болады. Екінші вазифасы тән білу. Тән білу болғанда бұл көпшілік жағдайда, 70% жағдайда адам тәнді мұрын арқалы біледі. Яғни мұрын бөлімінде иіс сезу төмен болса, тән білу сол адамдардан төмен болады. Үшінші вазифасы бұл эстетик вазифасы, яғни бұл өзімізге ұнаған иістер, мысалы біреулерге гүлдің иісі, біреулерге әрқайлы духидің иісі пайда болады. Сол иіскеген кезде организмде эндорфин гормон істеп шығарылып, сол гормон адамның кайфиятын көтеріп вазифасын атқарады. Иіс сезудің төмендеуі бұл екіге бөлінеді. Гипосемия һәм анасемия. Гипосемия деген иіс сезудің төмендеуі, анасемия иіс сезудің ұлыма жоғалуы болып есептеледі. Иіс сезудің бұзылуы екіге бөлінеді. Перифериялық һәм орайлық. Периферик болғанда бұл мұрын бослығына, мұрынға байланысты кеселдіктер болып есептеледі. Орайлық болса бұл бас миде жайласқан иіс сезу орайына байланысты болады. Периферикке бірнеше түрлері бар. Бұлар әрқайлы кеселдіктерден кейін келіп шығады. Мысалы ринит, тұмау. Бұнда тұмаудан кейіннен болады. Бұл жерде иіс сезу рецепторлары тұмау болған кезде организмде мұрындағы сылық, сілекей қабаты ісінеді, һәм сол жерде рецепторлардың иіс сезу зонасы жауып қалады. Соның нәтижесінде иіс сезу төмендеуі мүмкін. Мұрын атырапы бослық кеселдіктерге, аймарит, этмоидит, фронтит, спинаидит кеселдіктерде де иіс сезу төмендеуі мүмкін. Бұл кеселдіктер өз уақытында емделсе, мұрын бослығында ісіктер қайтса, иіс сезу қайта тіктелуі мүмкін. Бұдан басқа да иіс сезудің төмендеуіне вирусный кеселдіктер себеп болуы мүмкін. Бұларға остеореспираторный кеселдіктер, ОРЗ-лар, вирусный кеселдіктер, коронавирус кеселдіктерінде қазіргі уақытта иіс сезу төмендеуі күзетілмекте. Бұлар өз уақытында толық емделсе, иіс сезу сілекей қабатлар ісіктері қайтса, иіс сезу қайта тіктеледі. Басқа да кеселдіктер, аллергиялық ринитлер де күзетілуі мүмкін. Аллергиялық ринитлерде бұл мұрын бослығындағы иіс сезу орайлар, нервтер ақырлары ісіну нәтижесінде жауылып қалады, һәм ол арқылы иіс бас миға толық информация бармай қалады. Бұдан басқа да мұрын бослығының травмалары, этмоидал травмалар нәтижесінде иіс сезу нервтер талылар үзіліп кетуі нәтижесінде бұнда иіс сезу жоғалуы, яғни
айрым бөлеклерінің сақланып қалса, естері төмелдеуі күзетілуі мүмкін. Бұл травмының дәрежесіне қарап қайтуы мүмкін, естері ямасы ұлыма жоғалып кетуі мүмкін. Бұндан басқа да естерінің жоғалуы бұл мұрын бослығының өспелері болып есептеледі. Бослығында өспелер жоғарғы бөлімінде жайласып сол естезу нервтарын үстін басып қалу нәтижесінде естезу жоғалуы мүмкін. Бұл сол операциядан кейін мұрында полиптер немесе басқа да өспелерді алып тастау нәтижесінде естезу рецепторлары ашылып, соның нәтиже естезу қайта тіклеуі мүмкін. Бұндан басқа да мұрын бослығында әрқилі химиялық термик күйілер нәтижесінде мұрын бослығында естезудің жоғалуы мүмкін. Бұндан басқа да қазіргі уақытта коронавирустың емін алдын алу мақсатында көпшілік адамдар марлыға спирт сіңдіріп, соны иіскеу арқылы коронавирусты алдын аламыз деп ойлап иіскейді, соның нәтижесінде ол спирт мұрынға арналған зат болмаған үшін естезудің төмендеуі һәм айырмаланған уақыттары жоғалуы күзетілуі мүмкін. Соның үшін естезудің қайсы кеселіктері қай дәрежеде болуына қарап, сол кеселікті емдесе естезу қайта тіктеліп кетуі мүмкін. Әрбір нәрсенің басылануы болғаны сияқлы, жұмақлануы да табиғи. Міне біздің көрсетуіміз үшін ажыратылған уақытта өз жұмағына жетті. Демек, бүгінгі көрсетуімізді жұмақлар екенбіз, шаңырақларыңызға амандық, дастырханларыңызға құт берекет. Жүздеріңізге болса күле шырай тілейміз. Себебі жүздердегі күле шырай бұл бақыттан дерек. Келесі көрсетулерімізде жақсы тілектеріміз бен көріскенше, сау, саламат болыңыз.